Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожа Ахмет, қайырлы таң. Қытай астанасы Бейжіңде бір белдеу, бір жол екінші экономикалық ынтымақтастық форумы басталады. Жоғары дәрежелі саммитке 160 мемлекеттің ресми делегациясы қатысады. Оның ішінде 40 шақты елдің президенті мен үкімет басшылары да бар. Қазақстандық делегацияны еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бастап барды. Шараның ашылу салтанатында Нұрсұлтан Назарбаевқа Қытай Халық Республикасының төрағасы және Ресей Федерациясының президентімен қатар сөз беріледі. Яғни ауқымды жиын алаңында алғашқылардың бірі болып пікір білдіреді. Форумға бірнеше елдің мемлекет басшысы мен премьер-министрдің шақырылғанын ескерсек, бұл ең жоғары дәрежедегі құрмет. Айта кетейік, тұңғыш президент екі күндік форумның ашылу салтанатынан бөлек ресми қабылдауларға және көшбасшылардың панельдік сессия отырыстарына қатысады. Ал сәуірдің 28-і күні Бейжіңдегі халық жиналыс үйінде Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен екі жақты кездесу өткізеді. Сондай-ақ сол күні қытайлық мәдениет қайраткерлерімен бас қосады деп күтіліп отыр. Бір белдеу, бір жолға келсек, ауқымды жиынды Қытай билігі жылдың ең маңызды шарасына балап отыр. Әлемдік қауымдастықта оған айрықша көз тіккен. Қазақстан мен Қытай арасында көліктік логистикалық салада тығыз әріптестік орнаған. Бұл екі ел арасындағы сауда экономикалық ынтымақтастықты нығайта түспек. Бір белдеу, бір жол жобасы аясында еліміз Еуропа мен Азия арасындағы негізгі транзиттік елге айналды. Қазірдің өзінде Қытай мен шекарада кедергісіз сауда жасау үшін қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын құру жұмысы толығымен аяқталған. Онда 79 қатысушы тіркелген. Бір белдеу, бір жол бұл бүгін ғана пайда болған жоба емес. Оның тамырында тарихтың жаңғырығы бар. Себебі Европа мен Азия елдерінің тарихи байланысы қайта жанданды. Ал Қазақстан осы байланыстың бел ортасында тұр. Экономикалық белдеу өз жолындағы көптеген елдердің сауда саттығына орасан зор пайдасын тигізді. Тек өткен жылдың өзінде елімізбен Қытай арасындағы алыс-беріс 426 миллион долларға жеткен. Қытайлар Қазақстанның бидайын көп сұрайды екен. Сондықтан сол елге 562 мың тонна бидай жіберіліпті. Ал көршіміз Қазақстан арқылы Европа және Орталық Азия бағытына, Каспий маңындағы Түркия, Грузия, Иранға өз жүктерін еркін тасымалдайды. Екі жыл бұрын елбасы Қазақстанға жақындағы 4-5 жылдың ішінде транзиттен түсетін пайданы 5 миллиард долларға дейін жеткізу қажет деген сондай мақсат қойған болатын. Қазір енді мына транзитпен өтіп атқан пойыздардың санына қарайтын болсақ, бұл мақсатқа біз жақындағы 2-3 жылда жетеміз деген сондай сенім бар. Мысалы, былтырдың өзінде темір жолмен жүк тасымалы осы екі бекет арқылы 14 миллион тоннаға жуық жүкті тасымалданды. Бір белдеу, бір жол мегажобасы аясында Ляньюнган кемежайындағы Қазақ-Қытай транзиттік логистикалық базасы тұңғыш рет тынық мұхитына жол ашты. Енді Қазақстан Еуразияны алып мұхитпен байланыстыратын маңызды көліктік хаб саналады. Бүгінде Батыс Еуропа, Батыс Қытай тас жолының 3000 шақырымға жуығы елімізге тиесілі. Қытайдан тасымалданатын өнімдер 16 тәулік ішінде Еуропаға жеткізілуі тиіс. Айтпақшы, бұл жолы құрық айлағынан 2,5 миллион тоннадан аса жүк тасымалданады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион тоннаға көп. Бір белдеу, бір жолға 6 жыл толды. Жобаның Қазақстан мен Қытайға берер мол. Өздеріңіз білесіздер, аталған жобаны 2013 жылы 42 айында Қытай төрағасы Си Цзиньпин Қазақ еліне бірінші мемлекеттік сапармен келгенде ұсынған болатын. Сол кезде Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бұл бастамаға бірден қолдау білдірді. Содан бері Қазақстанның нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты мен Қытайдың жібек жолы экономикалық белдеуі үйлесімді жұмыс жасап келеді. Бүгінде құны 27 миллиард ақш доллары құрайтын 55 индустриялық инвестициялық ірі жоба басталды. Оның 9-ы пайдаға жарап жатыр. Соңғы 10 жылда еліміздің көліктік саласын дамытуға шамамен 30 миллиард доллар инвестиция салынған. 2000 шақырымнан астам темір жол төселді. Каспий теңізіндегі порттың қуаттылығы 26 миллион тоннаға дейін ұлғайтылыпты. По сравнению с традиционным морским путем. Теңіз арқылы тасымалданатын жүк 40-45 тәулікті алса, біздің жолдар арқылы 15 күнде діттеген жерге жеткізіледі. Өткен жыл автокөлік және темір жол арқылы 19 миллион тонна транзиттік жүк тасымалданды. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 6%-ке жоғары көрсеткіш.
Жобаның жемісті жүзеге асуының арқасында бірқатар елдің экономикасының тамырына қан жүгірді. Жалпы жібек жолы экономикалық белдеуін сақа сарапшылар елмен елдің ынтымақтастығын нығайтатын алтын көпір деп бағалап отыр. Айнұр Қуатқызы, Хабар 24. АКШ, Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей, Бахрейн сынды бірқатар елдер Қазақстанның құрғақ саумалына қызығушылық танытып отыр. Қытай нарығында да құрғақ бие сүтіне деген сұраныс жоғары. Әсіресе фармацевтикалық компаниялар бұл өнімді тонналап алуға дайын. Былтыр құрғақ саумалдың экспорты 30 тоннаны құраған. Алайда бұл аз. Біріншіден экспорт көлемі мардымсыз. Екіншіден тиісті рұқсат қағаздарды рәсімдеу үдерісі ұзаққа созылып кетті. Бүгінде қазақстандық өнімнің саудасы тек Қорғас шекарааралық сауда орталығы арқылы іске асып жатыр. Құрғақ саумал өндірісі қарқын алған жағдайда қазақстандық экспорт үшін бір белдеу бір жол жобасының шарапаты тиер еді. Бір белдеу бір жол халықаралық жобасының шеңберінде Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда әріптестігі ары қарай кеңейеді. Бұл ретте Қорғас трансшекаралық еркін сауда орталығының атқарар рөлі еселене түспек. Іске қосылған сәттен бастап 7 жылдың ішінде қос елден 24 миллион турист 40 миллиард юаньның саудасын қыздырған. Айта кетерлігі, Қорғас әлемдегі алғашқы еркін сауда орталығы саналады. 528 гектар аумақты алатын орталықтың 1/3 бөлігі Қазақстанға тиесілі. Мұндағы алыс-беріс салығынсыз, яғни дьюти фри негізінде жүргізіледі. Бұдан бөлек қос елдің азаматтары орталық аумағына жеке паспорт немесе иммиграциялық рұқсатнамасыз кіре алады. Жалпы бір белдеу бір жол бастамасын кеңейту кәсіпкерлердің іс басына көптеп тартуға жол ашты. Бүгінде Қорғас трансшекаралық орталықта 5000-нан астам Қытай және Қазақстан компаниялары жұмыс істейді. Осы жерде ісімізді дөңгелетіп отырмыз. Міне 5-ші дүкен аштық. Қараша айынан бері онлайн сауданы іске қосып, сауда айналымын 60%-ке ұлғайттық. Электронды коммерцияның жеке платформасында аштық. Онда Қазақстан мен Қытайдан миллионнан астам адам тіркелген. Сол арқылы күнделікті 800 мың юаньның тапсырысын қабылдап жатқан жайымыз бар. Биыл Құрық теңіз порты арқылы 2,5 миллион тонна жүк тасымалдау жоспарланып отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион тоннаға көп. 2 жыл бұрын іске қосылған Қазақтың екінші теңіз порты бүгінде еліміздің транзиттік және экспорттық әлеуетін арттыруға зор үлес қосып отыр. Айлақтан тек Қазақстанның ғана емес, Қытай мен Орталық Азия елдерінің тауарлары Еуропаға тасымалданып жатыр. Қазір портта 2 бірдей теміржол айлағы жұмыс істеп тұр. Әрқайсысы тәулігіне 50 вагон жүк сыйып кететін 4 бірдей алып кемені қабылдап жөнелте алады. Вагондар көпірден өтіп лифт арқылы кемеге тиеледі. Былтыр осы паромдық кешен арқылы 210 кемеге жүк артылған. Құрық портында теміржолдан өзге қуатты автомобиль айлағы бар. Ол жылына 20 мың көлікті қабылдауға қауқарлы. 2018 жыл бізге Құрық портына өте жақсы жыл болды деуге болады. Елбасының қатысуымен Құрық портында автомобиль құрамы ашылды. Көптеген шетелден өзіміздің жағы осы Каспий теңізінде Әзербайжан, Түркменстан, Ресей өңірлерінен біздің әріптестеріміз келіп, бәрі өздері ғон бағасын беріп, Құрық портын ашылу салтанатына қатысқан болатын. 2018 жылы тасымал көлемі 2017 жылы қарағанда 10%-ға көп болды. Ол 1 миллион 610 мың тонна 2018 жылы тасымалданды. Кемелердің саны 453 кемені біз бір жылда өндедік. Елімізде екінші теңіз портының іске қосылуы аймақтағы әлеуметтік мәселенің шешілуіне де жол ашты. Қазір жаңа портта 300-дей адам еңбек етуде. Жұмысшыларға арнап 120 адамға жатақхана тұрғызылды. 25 жастағы Азат Арықбаев үш тілді еркін меңгерген білікті маман. Ол порттағы халықаралық талапқа сай жабдықталған қызмет көрсету орталығында еңбек етеді. Жақын жердегі жатақханада тұрады. Жұмыс пен баспана мәселесі шешілген жас маман жақында отау құрып отбасылы болыпты. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жұмыс жасап келе жатырмын. Осында біз деген мен экспедиторлық бөлімінің маманы боламын. Осында жолаушылар мен жүргізушілердің құжаттарын рәсімдейміз. Бүкіл жұмыс автоматты түрде жүргізіледі. Осындай таза әрі әдемі ғимаратта отырамыз. Құрық порты Транскаспий халықаралық көлік дәлізінің ең маңызды бөлігі. Әзірге тек Әзербайжан порттарымен әріптестік орнатқан порт басшылары алдағы уақытта өзге порттармен де байланысты арттыруды көздеп отыр. Жыл соңына қарай Иран мен Түркменстан елдеріне жүк тасымалдана бастайды. Осылайша жылдық қуаты 6 миллион тоннаны құрайтын Құрық порты келер жылдары толық күшінде жұмысын бастамақ. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев және Сұңғат Төлебаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.
Оралдық кеме құрастыру зауыты Нұрсултан атауын еленген жаңа кемені суға түсірді. Су көлігі шекара қызметінің тапсырысымен жасалған. Келешекте еліміздің Каспий теңізіндегі шекарасын қорғап, қарақшылық әрекеттер мен контрабандалық операцияларға тойтарыс береді. Барыс жобасымен жасалған бұл алтыншы кеменің қару-жарағымен байланыс құралдары толықтай жаңғыртылған. Бұл оралдық зауытта құрастырылған 30-шы су көлігі. Кеме жасау үстінде көп нәрсе үйрендік, мол тәжірибе жинадық деп сеніммен айталамыз. Оған осы кеменің жауынгерлік мүмкіндіктері айқын дәлел. Ұзындығы 42 метр болатын су көлігі 5 балдық теңіз дауылына төтеп бере алады. Салмағы 240 тонна. Су тұшытатын қондырғының көмегімен теңіз бетінде 5 тәулік бойы жүзе алады. Су асты диверсанттарымен күреске арналған арнайы жабдықпен қамтылған. Қауіп төнген жағдайда жау нысанына 5 шақырым жерден соққы беріп, жойып жібереді. Тек қана су бетінде емес, суның астында да локация станциялар бар. Соған байланысты жаңа техника ретінде көп өзгерістер болып жатыр. Біздің шекара қызметшілер осындай корабльді пайдалану үшін өте қуанышты. Барыс жобасындағы мұндай кемелерді құрастыру ісі 13 жыл бұрын қолға алынды. Оралдықтар үшін әр кеменің теңізге аттануы зор қуаныш. Проект, который следующий, они планируют сделать этот проект Кемергер. Келешекте Кемингер атты жоба аясында су ығыстырғыштық салмағы 550 тонна болатын кеме құрастыру жоспарда бар. Біз бұл тапсырысты да ойдағыдай орындауға даярмыз. Еліміздің 1800 шақырым болатын теңіздегі шекарасын өңірімізде жасалған отандық кемелер күзетіп жүр. Сондықтан біз еліміз үшін шын мәнінде өте қажетті өнім өндіріп жатырмыз деп мақтанышпен айта аламыз. Елбасымыздың индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының аясында зауыт үлкен қолдау алды, мемлекеттік тапсырыс алды. Сол зауыттың модернизациялаудың бір нәтижесі. Алдағы уақытта біз бұдан да үлкен кемелерді дайындауға зауытты соған сәйкес дамыттық. Мемлекеттің қамқорлығымен осындай отандық өнімді шығару біз үшін өте маңызды. Шекара қызметі кеме құрастыру зауытымен қарым-қатынасын үзбек емес. Мәселен, жағалау қызметі үшін кемелерді орналастыру жүйесімен жаңа айлақтар ауадай қажет дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Ақтауға достық сапармен Иранның жауынгерлік кемелері келді. Бұл Иран теңізшілерінің еліміз тәуелсіздік алғалы Қазақстанға жасаған екінші сапары. Ақтау теңіз спортына аялдаған меймандарды Қазақстанның әскери теңіз күштері салтанатты түрде қарсы алды. Әскери оркестрдің сүйемелдеуімен күй тартылып, ән шырқалды. Джошан мен Сепар Иранның ең үлкен су көліктері. 1500 тонна су ығыстыра алатын қуаты бар. Экипаж құрамы 120 адамнан тұрады. Ирандықтардың басты мақсаты қазақстандық әріптестермен өзара байланысты нығайту. Олар Ақтауда 3 күн аялдауды жоспарлап отыр. Киелі Маңғыстаудың тарихи жерлерін аралап, түрлі кездесулер ұйымдастырады. Каспий достық теңізі. Біз секілді оны жағалай орналасқанын барлық ел тыныштықты қалайды. Теңіз бәрімізге ортақ, сондықтан да оны қорғау міндетіміз. Сапар барысында қазақстандық әріптестермен тәжірибе алмассақ дейміз. Бүгінгі кездесу екі ел арасындағы әскери әріптестіктің негізінде жүзеге асты. Бұған дейін Қазақстанның әскери теңізшілері Иран еліне барып қайтқан еді. Мұндай сапарлар достық қарым-қатынасты нығайтып, Каспий теңізіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз етері сөзсіз. Ертіс өңіріндегі алюминий зауытының қызметкерлері президент сайлауына бір ауыздан қатысып, өз таңдауын жасайды. Аймақ металлургтері осындай ойларын ел болашағын айқындайтын саяси науқанға орай ұйымдастырылған шара барысында жеткізді. Кәсіпорын еңбекшілері сайлауда белсенділік таныту әр азаматтың борышы деп біледі. Сондықтан жиын барысында облыс тұрғындарын таңдау жасауға шақырды. Сонымен қатар халық өзі таңдаған үміткердің ел азаматтарының хал-ахуалын жақсарту, экономикалық әлеуетті арттыру мақсатындағы тынымсыз еңбек ететініне сенім білдірді. Айта кетейік, бүгінгі күні қанатты металл өндірілетін бірегей өндіріс ошағында 6000-нан астам маман еңбек етіп жатыр. Бұл сайлау біздің болашағымыз үшін өте маңызды. Оған мен ғана емес, заводтағы бүкіл жастар қатысады деп ойлаймын.
Бірлік пен бейбітшілік, тұғырлы тәуелсіздігімізбен бірге жасасып келе жатқан киелі ұғымдар. Мемлекет басшысы дер кезінде ұтқыр шешім қабылдап, саяси тұрақтылықты сақтай білді. Бұл атыраулық этнос өкілдерінің пікірі. Бүгінде Атырау облысында 80-нен астам ұлт пен ұлыстың басын қосатын 20 этномәдени бірлестік бар. Олар алдағы маңызды саяси науқанға белсене қатыспақшы. Біздің қазір қойған мақсатымыз сайлауға бару, дауысын беру, өзінің үкімет үшін, өзінің ел үшін, өзінің бейбітшілік сондай азаматтық борышымыз жасау міндеттіміз. Соны бәріміз сайлауда келу сұраймыз. Өзіміз елімді көркей берсін деп ойлаймын. Кеше кезектен тыс 15-ші съезін өткізген ауыл партиясы өз үміткерін ұсынды. Жиналғандар делегаттар Төлеутай Сатайұлы Рахымбековтың кандидатурасын бір ауыздан қолдады. Қазақстан агроөнеркәсіптік кешенінің дамуын жеделдету мен әлеуметтік экономикалық саясатты жүзеге асыру міндеттерін алға қойған демократиялық патриоттық партиядан президентке үміткер ұсынуға 70 делегат келді. Партияның үздік өкілін таңдау шарасы 2 сағатқа созылды. Республиканың түкпір-түкпірінен жиналған делегаттар мен қонақтар ұсыныс білдірген барлық өкілдердің бағдарламасын тыңдап, өз таңдауларын Төлеутай Рахымбековқа берді. Айта кету керек, Төлеутай Рахымбеков 1964 жылы Қарағанды облысы Жаңарқа ауданының Атасу кентінде туған. Еңбек жолын ол 1986 жылы Қазақ ауыл шаруашылық институтының кіші ғылыми қызметкері аспиранты болып бастаған. 2019 жылдың сәуір айынан бері ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығы акционерлік қоғамның басқарма төрағасы қызметін атқарды. Тез делегаттарының шыныстары қосылып, соның бәрілігін талдап, талқылап, соның бәрілігі қортынсы ретінде сайлау алды бағдарламан деп болады деп есептейм. Жалпы халықтың әлеуметтік жағдайы табысын көбейту проблемалары ең бірінші. Жалпы 5 адам президентке үміткер ретінде өзін өзі ұсынған. Бүгін олардың барлығының дайындаған бағдарламалар тыңдалды. Кезектен тыс съездің нәтижесі бойынша сайлау алды бағдарламасында ауыл шаруашылығы мен әлеуметтік салаға ерекше мән берген партия мүшесіне жасырын дауыс берілді. Кандидаттың барлық жағын соң дайын болуы керек. Ол ғалым болуы керек, ол сөйлей алуы керек, ол өндірісті білуі керек, ол халыққа танымал болуы керек. Ол одан кейін мына қазіргі талаптарға сәйкес әлеуметтік желілерде жұмыс жасай алатын болуы керек. Міне осының бәрін ескере отырып, біз осы кандидатқа тоқтадық. Естеріңізге сала кетейік, кезектен тыс президенттік сайлау 9 маусымда өтеді. Қазақстанда 6 саяси партия тіркелген. Нұр Отан, Ақжол, Ауыл және Қазақстан коммунистік халық партиясы сайлауға қатысатындарын бірден мәлімдеді. Айнұр Абдиева, Хабар 24. Семейде облыстық жастар форумы өтті. Оған қоғам белсенділері, спортшылар және жұмысшы жастар қатысты. Жиналғандар бүгінде мемлекетімізде жас азаматтар үшін сапалы білім алып, лайықты еңбек етуге барлық жағдай жасалғанын атап өтті. Сондықтан да олар тұрғындарды еліміздің дамуына серпін беретін алдағы маңызды саяси науқанға белсенді қатысуға шақырады. Біздің еліміздің ертеңін айқындайтын, болашағымызды бағдарлап беретін жетекшімізді таңдауға барлығымыз қатысуымыз керек деп ойлаймын. Нью-Йорктегі іскер қауымының өкілдері Қазақстанға президенттік сайлау жөнінде пікірін білдірді. Олар дауыс беру жақсы ұйымдастырылып, жайлы жағдайда өтетініне сенімді. Кәсіпкерлер үшін қоғамдағы тұрақтылық пен инвестициялар үшін қолайлы ахуалдың маңызы зор. Белгілі заңгер консалтинг компаниясының басшысы Эдвард Мирмельштейн Қазақстанның әлемдегі саяси рөлін атап өтті. Қазақстандағы сайлау сәтті және ұйымдасқан түрде өтеді деп күтеміз. Ақшта биліктің байсалды ауысын құптап отыр. Соңғы 30 жылда Қазақстанда болған тұрақтылықтың болашақта да сақталатынына сенімдіміз. Бұл қазақ еліне көп мөлшерде инвестиция құйылуын қамтамасыз етеді. Қазақстан халықаралық деңгейде бейбітшілік орнатуға зор үлес қосып жүр. Алматы қалалық сотында белгілі қазақ ғалымы Ғалымжан Мамытбеков ісіне қатысты 3-ші сот процесі өтті. 2014 жылы оған қылмыстық кодекстің 176 бабы 4-ші бөлімі бойынша, яғни мемлекет мүлкін ұрлады деген айып тағылған болатын. Сол жылдары Ғалымжан Мамытбеков қаз атом өнеркәсіп компаниясында жұмыс істеген. Бастапқыда ғалымға 83 миллион теңгені ғылыми зерттеу жұмыстарына негізсіз жұмсады деген айып тағылған. Алайда 1-ші сот отырысында 38 деректің 17-сі расталмаған.
Ал екінші сот отырысында Мамытбековті 8 жылға бас бостандығынан айырып, мүлкін тәркілеу туралы үкім шыққан еді. Сөйтіп ғалымның кінәсі толық дәлелденбегенімен, ол 3 жылға жуық уақыт абақтыға қамалды. Алайда бұл істі Мамытбековтің адвокаттары аяқсыз қалдырмады. Жоғарғы сотта ғалымның кінәсіз екенін дәлелдейтін деректер келтіріп, оның абақтыдан шығуына қол жеткізді. Бірақ іс әлі аяғына жеткен жоқ. Келесі сот отырысы 4 мамырда өтеді. Бұл жерде тергеуші органдардың қолдап істеген жұмыстары маған тергеушінің несі бойынша маған ол айтты, бір ғана показания берді, біздің директор председатель правлениеға ақша бердім деген сөзді айтсаң болды, сен сотталмайсың деді. Мен айттым, мен ондай показания бере алмаймын, себебі ол істі өзім көрген жоқ, және ондай істің болады дегеніне сенбеймін дедім. Шығыс Қазақстанның Риддер қаласындағы бірнеше зағип азамат 1,5 айдан бері жеке көмекшісіз қалды. Айтуларынша, мүгедек жандардың қасында еріп, әрлі-берлі қатынауына көмектесетін адамдарға наурыз айының ақысы төленбей қалған. Оның үстіне ол қызметті ұсынған қоғамдық бірлестік ауысып, жаңа мекеме жаңа талаптарын қойып отыр. Ал жарымжан кісілер ол шарттарға үзілді-кесілді қарсы. Мәселенің мән-жайын тілшіміз біліп қайтты. Шығыс магазин. Хоть в постельке, но сходил. Жасы 80-ге жақындап қалған Герман қарияның көзі көруден қалған, өмір бойы метал жонушы болып істеген ол сол жұмыстың салтарынан көз жанарынан айырылыпты. Үйде жападан жалғыз тұрады, енді оның үстіне көмекшісіз қалдым дейді. Приходит. Маған бөтен адамды көмекші етіп ал дейді. Ал біз болсақ, көмекші ретінде өзімізге таныс адамды берсе дейміз. Өйткені бөтеннің аты бөтен. Мен оған тиын тебенімді сеніп тапсыра алмаймын ғой. Тіпті осыған дейін сан соғып қалған кезімде болған. Сәуірдің басында Ридердегі 40-тан астам зағип өздерін көмекшілермен қамтуға жауапты жаңа қоғамдық бірлестік өкілдерімен танысады. Мәселе содан басталған. Ол мекеме зағиптарға бейтаныс адамдарды көмекші ретінде ұсынған, әрі олардың бір күнгі жүріс-тұрысын құжатта көрсету туралы талап қояды. Бұған көз көрмейтін азаматтардың біршамасы түбегейлі. Біріншіден біздің көмекшілеріміз наурыз айы үшін төлететін ақыдан қағылды. Қазір бізбен жұмыс істеу бойынша тендерді ұтып алған мекеме басшылығы болса, бізді көмекшілер қайда апарады, қайдан әкеледі, барлығын бақылауға алып есеп жүргізбек. Менің ойымша бұл жеке бастың құқығына қол соғушылық. Мамандардың өз уәжі бар, көмекшілердің зағиптарды қайда ертіп барғаны туралы есеп беруі бөлінген қаражаттың орынды жұмсалғанын дәлелдейтін ресми құжат дейді олар. Жеке көмекшінің қызметін әлеуметтік қызметкердің міндетімен шатастырған бұл кісілер. Бұл жеке көмекші егер көмек алатын кісі үйден шықпаса, бұл көмек көрсетілмейді. Сондықтан каждый шыққан қадамы біз қадағалап отырамыз. Соған байланысты бұл мемлекеттік ақша болса, бұған тексеріс болады. Ал жергілікті әкімдік өкілдерінің айтуынша, зағиптармен жұмыс істеуге қоғамдық бірлестіктердің көбісі келісе бермейді, өйткені олар мүгедек жандар тарапынан түскен шағымнан бас көтере алмай, толассыз тексерулерге тап болатын көрінеді. 160-тай шағым түскен бұл кісілерден, сондықтан алдыңғы екі қор қоғамдық бірлестіктер келісімін бермеді жұмыс істеуге. Сондықтан мемлекеттік сатып алу жүргізілгенде бізде ұзаққа созылды. Қаңтар айынан міне біздің қазіргі бүгінгі 1 апрельге дейін. Сөйтіп тендер өткізген кезде көмекшілердің наурыз айы үшін еңбекақысы төленбей қалды. Енді бұл қарызды әкімдік жуық арада демеушілердің көмегімен қайтарамыз деп сендірді. Зағиптармен жұмыс істейтін жаңа мекеме болса, ол адамдардың шағымын ескеріп, өз туыстарын көмекші ретінде ұсынудың жолын қарастыратын болды. Бұл шешім мүгедек жандардың да ойынан шықты. Айта кеткен жөн, жалпы Риддерге биыл бұндай қызметті көрсету үшін 19 миллион теңге бөлінген екен. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстан облысынан, хабар 24. Елордадағы зағиптар мен көзі нашар көретін жандарға арналған кітапханада Брайль жүйесіндегі кітаптар шығарылмақ. Бастама авторы Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының биылғы жеңімпазы ғалым Нұрланов. Бүгінде ол жетекшілік ететін рухани ордада 20 мың кітап бар. 300-ге тарта ерекше оқырман тіркелген. Ғалым барлығына арнайы қарпты үйретіп, заманауи технологияның ағымына тегін баулуда. Жас жігіт Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына дәл осы тілеулестерінің қалауымен қатысыпты. Оның жеңімпаздар қатарында арнан көрінуі барша мүмкіндігі шектеулі жандарға үміт сыйлағандай. Ғалым Нұрланов та жауапкершілік жүгін жақсы түсінеді. Соқлар қоғамында 500-ге жуық жандар көзі көрмейтін және нашар көретін кісілер тіркелген. Ол 18-ден жоғарғы.
75-ке дейін үлкен кісілер. Соның жаңағы 200-300-ге жуық біздің тұрақты оқырмандарымыз. Осындай кітапханаға келіп, өзінің сияқты жандармен араласып, сөйлесіп, солармен бірге жаңағы бір бізде жаңағы іс-шара дейді ғой. Іс-шара өткізіңіз, іс-шараға қатысып, сол өзінің ашылуына мүмкіндік. Жаңадан сатып алынған ұялы телефондарды енді бұрынғыдай 14 күннің ішінде қайтаруға немесе айырбастауға болмайды. Тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңға осындай өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Бұл өзгеріс ең алдымен тұтынушылардың құқығын қорғау мақсатында жасалып отыр, дейді Ұлттық экономика министрлігінің өкілдері. Толығырақ тілші материалында. Мен баста өзімнің ұялы телефонымды қолданып жүрдім. И менің достарым жаңадан шыққан қытайлық бір телефонды мақтап жүрді маған. И маған бұл қызықты болды, және де мен сол соткіні алып көрдім. Маған бұл сотка ұнаған жоқ, 24 сағат қолдан алған жоқ мен бұны. Еш кедергісіз айырбастадым. Ал енді сіз сатып алынған жаңа смартфоныңызды бұрынғыдай 14 күннің ішінде айырбастай немесе қайта өткізе алмайсыз. Себебі тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңның 30-шы бабына сәйкес ұялы байланысының абоненттік құрылғысы, яғни қалта телефондары мен гаджеттер кері қайтаруға немесе айырбастауға болмайтын тауарлар тізіміне енді. Вы приходите в магазин. Тұтынушы жаңа смартфон сатып алғанда міндетті түрде оның қорабын ашып көреді, тексереді. Ал біраз күн өткен соң кейбіреулер түсі немесе моделі ұнамай қалды деп қайта өткізетін. Мұндайда қуақы сатушы ол тауарды басқа біреуге сату үшін ондағы барлық мәліметтерді өшіріп, қораптың қаптамасын қолдан жасап, пайдаланылған тауар екенін жасыруға тырысады. Демек, екінші тұтынушы ұтылады. Әрине, егер де тауар өндіруші тарапынан сапасыз болып шықса, онда еш кедергісіз айырбастауға құқығыңыз бар. Ал басқа жағдайда 7 рет өлшеп, 1 рет кесуге тура келеді. Енді ұялы телефондарды барлығын анық қанығына көз жеткізіп, барлығын тексеріп алып барып алған дұрыс. Бұл заңды мен әлі естімеген екем, осы бұдан бұрай білетін боламын. Бүгінде ұялы телефондар барлық мәліметтерді сақтай алатын жоғарғы технологиялық құрылғы болып табылады. Сондықтан оны 5-10 күн болса да пайдаланып, қайта өткізудің өзі қауіпті. Өшпей қалған мәліметтеріңіз өзгенің қолында кетіп қалуы әбден ықтимал. Заңға енгізілген өзгертулер осындай жағдайлардың алдын алуды көздейді, дейді сарапшылар. Алуа Махамбет, Қанат Қаматаев, Хабар 24, Алматы. Ертіс өңірінде үй жанындағы дүкен жобасы жүзеге асып жатыр. Бұл көпқабатты тұрғын үйлердің алдына орналасатын заманауи сауда павильондары. Халық әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерді 10-15% төмен бағамен сатып алады. Аталған тізімге тағамның 19 түрі енген. Жергілікті билік маусымдық қымбатшылықтың алдын алу үшін күн сайын мониторинг жүргізіп отыр. Әзірге бағаны негізсіз көтеру дерегі тіркелмепті. Бүгінгі таңда әлеуметтік дүкендердің саны аймақта 25-ке жеткен. Олардың қатарын шағын павильон толтырып отыр. Қазір қала ішінде 5 павильон жұмыс істеп тұр. Тағы 10 сауда орнына жер бөлінген. Сейчас в городе, в принципе, әлеуметтік дүкендердегі азық-түлікке қосылатын үстеме ақы 10%-тен аспайды. Қазір біз үй жанындағы дүкен жобасын жүзеге асырып жатырмыз. Сауда павильондарын әрбір шағын ауданға қоямыз. Бағасы онды. Ну, біздің қалтаға қарай шағын. Онды жақсы. Балаларға не жұмыстарына жақсылық тілеймін. Мен ылғи осылай социальный дарды іздеп жүрем. Мына жерден осы жақын неде социальный бола карта 55, мына сарымсақ неде 90 теңге, мында анда 100 теңге. В общем, бағалар 10 теңге 15 теңге разница бар. Жақсы, жақсы, өте жақсы. Осындай недер дүкендер ашыла берсін. Венесуэлада көрші Колумбия мен Бразилияға қашқан әскерилердің саны артуда. Колумбия миграциялық қызметінің мәлімдеуінше, биыл жыл басынан бұл мемлекетке 1400 жауынгер, ал Бразилияға 60 әскери бас сауғалаған. Сарбаздардың шекара асуына Мадуро билігінің шерулерге қарсы күш қолдану және мардымсыз жалақы себеп. Олардың айтуынша, елде төменгі шенді әскерилер күндерін әзер көріп отырғандар жоғары басшылық контрабандамен айналысып жақсы өмір сүруде. Сондықтан Мадуро билігіне қарсы шығуға ниетсіз. La situación favorece. Мадуро халықты бақылауда ұстау үшін жоғары әскери басшылықтың барлық жағдайын жасап отыр. Өйтпесе әскерилердің төңкеріс жасауы мүмкін екенін біледі. Бірақ қазір наразылық шерулерін басатын сарбаздар азайып, жағдай шиеленісіп келеді.
Біркен ұлттар ұйымының босқындар бойынша жоғарғы комиссары Филиппо Гранди мигранттар мен келімсектерге қарсы өшпенділіктің күшеуіне алаңдаулы. Оның айтуынша соңғы кездері бұл саясаткерлердің сөздері мен бұқаралық ақпарат құралдарынан және әлеуметтік желілерде жиі байқалады. Филиппо Гранди қауіпсіздік кеңесі мүшелерін босқындар дағдарысын шешу үшін шұғыл шаралар қабылдауға шақырған. Бүгінде соғыс пен жанжалдан бас сауғалап қашқан 70 миллион адам босып жүр. Біріккен ұлттар ұйымы босқындар істері басқармасы және миграция бойынша халықаралық ұйым оларға барынша жәрдем беруде. Алайда миллиондаған адамды толықтай көмекпен қамту қиынға соғып тұр. I have been, as you may know, мен 30 жылдан аса босқындар істерімен айналысып жүрмін. Қызметім барысында талай рет адамдардың мейірімділігін, тіпті қаһармандығын да көрдім. Қазірде осындай ынтымақтастық бар. Түрлі елдерге барғанда бұған көзім жетті. Алайда осыған дейін ақпарат құралдарында, әлеуметтік желілерде және саясаткерлердің сөздерінде босқындар мен мигранттарға қарсы бағытталған осындай өшпенділік пен қастастықты көрген емеспін. Суданда әскери кеңес пен оппозиция даулы мәселелерді шешу үшін бірлескен комитет құратын болды. Тараптар мұндай келісімге президент сарайында өткен кездесуде қол жеткізді. Басқосуда елді басқару мәселесі талқыланып, демократиялық жүйе құру жолдары қарастырылған. Айта кетейік, суданда сәуірдің 11 күні әскери төңкеріс болып, елді 30 жыл бастаған президент Омар Аль-Башир биліктен кетірілді. Бірақ халық әскерилерден демократиялық үкімет құруды талап етіп, наразылық шарасын жалғастырған еді. Сөйтіп әскерилер бірнеше күн бұрын оппозиция мен азаматтық үкімет құру бойынша келіссөзді бастаған болады. Иран үкіметі ұлттық валютасының деноминациясын өткізуге ниетті. Реалды бірден 4-0-нен айыратын түрі бар. Билік өкілдері ақша жүйесін түбегейлі өзгертуді көздеп отыр. Тіпті валютаның атауы да енді басқаша болуы мүмкін. Иран валютасының ресми атауы реал, алайда халық көбінесе ескі ақша туманның атауын қолданады. Осыдан шетелдік туристер жиі шатасады. Енді Иран үкіметі ресми атауды көпшілік пайдаланатын туманға ауыстырмақ. Сондай ақ валютаның соңғы 4-0-і алып тасталатын болады. Енді адамдар 100 мың реалды 10 туманға айырбастайды. Халық та қаржылық реформаны қолдап отыр. Өйткені олар банкноттардағы нөлдердің көптігінен жаңылысып, әбден жалығып кеткен. Сарапшылардың пікірінше, артық нөлдерін алып тастау азаматтардың ыңғайлылығы үшін ұсынылып отыр. Ал туман жұрт үйренген атау. Әлемде артық нөлдерді алып тастау тәжірибесі бар. Кейбір елдерге бұл оң әсер етсе, басқа біреулерінде бұл айтарлықтай жағдайды өзгерткен жоқ. Үкіметіміз бұл шара елдегі инфляцияны азайтуға көмектеседі деп санайды. Қаржы мамандары нөлдерді жою инфляция деңгейіне әсер етпейтініне сенімді. Қысқа мерзімде ақша бағамы ауытқуы мүмкін. Бірақ уақыт өте валюта тұрақталады дейді. Ақшадан 4-0-ді алып тастау инфляция деңгейінің қадағалауын жеңілдетеді. Қазіргі саяси мен экономикалық жағдайды және елімізге қарсы санкциялар қабылданғанын ескерсек, қаржы реформасын жүргізуге уақыт қажет. Білікті мамандар осы мәселені талқылап, өз шешімін қабылдауы тиіс. Туманның атауы реалға ауысқанына қанша заман өткенімен тұрғындарымыз оған әлі де үйрене алмады. Соңғы статистикалық мәлімет бойынша Иранда 8 миллиардтан астам банкнот бар. Әр адамға шаққанда бұл 114 данадан келеді. Салыстырып көрсек, Еуропадағы бұл көрсеткіш 12 парақ. Ақша басуда үнемделіп, шетелдік инвесторлар үшін де Иран валютасының тартымдылығы өсе түседі. Жансұлу Дүйсенәлі, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукшай, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Мәскеуде халықаралық қауіпсіздік бойынша халықаралық конференция өтіп жатыр. Оның жұмысына 111 елден келген 1000-нан аса адам қатысып отыр. Үш күнге жалғасатын форумда түрлі елдердің әскерилері халықаралық қауіпсіздік жөнінде пікір бөліседі. Делегаттар арасында қорғаныс министрлері, бас штабтардың жетекшілері және түрлі халықаралық ұйымдардың басшылары бар. Былтырғыдай бұл жолда Сирия шиеленісі сөз болды. Бірақ биыл жағдайды тұрақтандыру мен елді қалпына келтіруге басымдық берілді. Әскери сарапшылар түгелдей дерлік талқандалған Ирак пен Левант лаңкестік тобының салдарын талқыға салды. Сирия бойынша айтар болсақ, ең алдымен инфрақұрылым мен экономиканы қалпына келтіріп, гуманитарлық мәселені шешу керек. Әйтпесе босқындарды кері қайтарып, ел ішіндегі саяси диалогты жандандыра алмасымыз анық. Ал былай жарты жылда 200 мыңдай Сирия азаматы туған жеріне оралды.
Конференцияда талқыланатын өткір мәселелер ішінде зымырандардан қорғану, теңіздегі қауіпсіздік, кибер шабуыл мен ғарышқа қатысты сауалдар болды. Осы жерде ғарышқа қару шығармау туралы Ресей мен Қытай арасындағы келісім жобасын айтпай кетуге болмайды. Әйтсе де бәріне ортақ басты мәселе халықаралық терроризмге қарсы күрес. Себебі сарапшылар таяу шығыста талқандалған лаңкестер Африка мен Азия елдеріне бет алғанын ескертіп отыр. Олардың есебінше қазір әлемде 200-ге жоқ террорлық топ әрекет етіп жүр. Халықаралық лаңкестікке қарсы күреске жұмылған бүкіл мемлекеттер бірыңғай жаһандық антитеррорлық майданды құру бойынша жұмысын үдетуі керек. Мұнда бас үйлестіруші рөлді Біріккен ұлттар ұйымының атқарғаны жөн. Сөйтіп Ресей басшылығы лаңкестікке қарсы күрес жүргізу үшін күш біріктіруге шақырып отыр. Конференция мақсаты да сол еді. Бәріне қолайлы боларлықтай шешімдерді бірлесіп табу. Бақыт Топтаева, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей. Құрметті көрермендер, дәл қазір өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай байқаған шығарсыздар. Бүгін біз күні бойы бір белдеу бір жол форумын тікелей көрсетілімін сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін Қытай астанасы Бейжіңде бір белдеу бір жол екінші экономикалық ынтымақтастық форумы басталды. Жоғарғы дәрежелі саммитке 160 мемлекеттің ресми делегациясы қатысады, оның ішінде 40 шақты елдің президенті мен үкімет басшылары да бар. Ал біздің елдегі делегацияны еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бастап барды. АқШ, Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей, Бахрейн сынды бірқатар елдер Қазақстанның құрғақ саумалына қызығушылық танытып отыр. Қытай нарығында да құрғақ бие сүтіне деген сұраныс жоғары. Әсіресе фармацевтикалық компаниялар бұл өнімді тонналап алуға дайын. Былтыр құрғақ саумалдың экспорты 30 тоннаны құраған. Алайда бұл аз. Біріншіден, экспорт көлемі мардымсыз. Екіншіден, тиісті рұқсат қағаздарды рәсімдеу үдерісі ұзаққа созылып кетті. Бүгінде қазақстандық өнімнің саудасы тек Қорғас шекара аралық сауда орталығы арқылы іске асып жатыр. Құрғақ саумал өндірісі қарқын алған жағдай. Қазақстандық экспорт үшін бір белдеу бір жол жобасының шарапаты тиер еді. Бір белдеу бір жол халықаралық жобасының шеңберінде Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда әріптестігі ары қарай кеңейеді. Бұл ретте Қорғас трансшекаралық еркін сауда орталығының атқарар рөлі еселене түспек. Іске қосылған сәттен бастап 7 жылдың ішінде қос елден 24 миллион турист 40 миллиард юаньның саудасын қыздырған. Айта кетерлігі, Қорғас әлемдегі алғашқы еркін сауда орталығы саналады. 528 гектар аумақты алатын орталықтың 1/3 бөлігі Қазақстанға тиесілі. Мұндағы алыс-беріс баж салығынсыз, яғни дьюти-фри негізінде жүргізіледі. Бұдан бөлек, қос елдің азаматтары орталық аумағына жеке паспорт немесе иммиграциялық рұқсатнамамен кіре алады. Жалпы бір белдеу бір жол бастамасын кеңейту кәсіпкерлердің іс басына көптеп тартуға жол ашты. Бүгінде Қорғас трансшекаралық орталықта 5000-нан астам Қытай және Қазақстан компаниялары жұмыс істейді. Осы жерде ісімізді дөңгелетіп отырмыз. Міне 5-ші дүкен аштық. Қараша айынан бері онлайн сауданы іске қосып, сауда айналымын 60%-ке ұлғайттық. Электронды коммерцияның жеке платформасында аштық. Онда Қазақстан мен Қытайдан 1000000-нан астам адам тіркелген. Сол арқылы күнделікті 800 000 юаньның тапсырысын қабылдап жатқан жайымыз бар. Қазақстан мен Қытай арасында көліктік логистикалық салада тығыз әріптестік орнаған. Бұл екі ел арасындағы сауда экономикалық ынтымақтастықты нығайта түспек. Бір белдеу бір жол жобасы аясында еліміз Еуропа мен Азия арасындағы негізгі транзиттік елге айналды. Қазірдің өзінде Қытай мен шекарада кедергісіз сауда жасау үшін Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын құру жұмысы толығымен аяқталған. Онда 79 қатысушы тіркелген. Бір белдеу бір жол бұл бүгін ғана пайда болған жоба емес. Оның тамырында тарихтың жаңғырығы бар. Себебі Еуропа мен Азия елдерінің тарихи байланысы қайта жанданды. Ал Қазақстан осы байланыстың бел ортасында тұр. Экономикалық белдеу өз жолындағы көптеген елдердің сауда саттығына орасан зор пайдасын тигізді. Тек өткен жылдың өзінде еліміз бен Қытай арасындағы алыс-беріс 426 миллион долларға жеткен. Қытайлар Қазақстанның бидайын көп сұрайды екен. Сондықтан сол елге 562 мың тонна бидай жіберіліпті. Ал көршіміз Қазақстан арқылы Еуропа және Орталық Азия бағытына, Каспий маңындағы Түркия, Грузия, Иранға өз жүктерін еркін тасымалдайды. Екі жыл бұрын елбасы Қазақстанға
на жақындағы 4-5 жылдың ішінде транзиттен түсетін пайданы 5 миллиард долларға дейін жеткізу қажет деген сондай мақсат қойған болатын. Қазір енді мына транзитпен өтіп атқан пойыздардың санына қарайтын болсақ, бұл мақсатқа біз жақындағы 2-3 жылда жетеміз деген сондай сенім бар. Мысалы, былтырдың өзінде темір жолмен жүк тасымалы осы екі бекет арқылы 14 миллион тоннаға жуық жүкті тасымалданды. Бір белдеу, бір жол мега жобасы аясында Ляньюнган кемежайындағы Қазақ-Қытай транзиттік логистикалық базасы тұңғыш рет тынық мұхитына жол ашты. Енді Қазақстан Еуразияны алып мұхитпен байланыстыратын маңызды көліктік хаб саналады. Бүгінде Батыс Европа, Батыс Қытай тас жолының 3000 шақырымға жуығы елімізге тиесілі. Қытайдан тасымалданатын өнімдер 16 тәулік ішінде Еуропаға жеткізілуі тиіс. Айтпақшы, бұл жолы Құрық айлағынан 2,5 миллион тоннадан аса жүк тасымалданады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион тоннаға көп. Бір белдеу, бір жолға 6 жыл толды. Жобаның Қазақстан мен Қытайға берер мол. Өздеріңіз білесіздер, аталған жобаны 2013 жылы 40 айында Қытай төрағасы Си Цзиньпин Қазақ еліне бірінші мемлекеттік сапармен келгенде ұсынған болатын. Сол кезде Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бұл бастамаға бірден қолдау білдірді. Содан бері Қазақстанның нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты мен Қытайдың жібек жолы экономикалық белдеуі үйлесімді жұмыс жасап келеді. Бүгінде құны 27 миллиард ақш доллары құрайтын 55 индустриялық инвестициялық ірі жоба басталды. Оның 9-ы пайдаға жарап жатыр. Соңғы 10 жылда еліміздің көліктік саласын дамытуға шамамен 30 миллиард доллар инвестиция салынған. 2000 шақырымнан астам темір жол төселді. Каспий теңізіндегі порттың қуаттылығы 26 миллион тоннаға дейін ұлғайтылыпты. По сравнению с традиционным морским путем. Теңіз арқылы тасымалданатын жүк 40-45 тәулікті алса, біздің жолдар арқылы 15 күнде діттеген жерге жеткізіледі. Өткен жыл автокөлік және темір жол арқылы 19 миллион тонна транзиттік жүк тасымалданды. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 6%-ке жоғары көрсеткіш. Жобаның жемісті жүзеге асуының арқасында бірқатар елдің экономикасының тамырына қан жүгірді. Жалпы жібек жолы экономикалық белдеуін саға сарапшылар елмен елдің ынтымақтастығын нығайтатын алтын көпір деп бағалап отыр. Айнұр Қуатқызы, Хабар 24. Қазақстан тарихи кезеңді басынан өткеріп жатыр. Ақштағы белгілі өнерпаз, продюсер, драма Дэс Кэвер сыйлығының иегері Марина Ковалева осындай пікірде. Қазақстанның тумасы болмаса да, ол Нью-Йорктегі қазақтармен үнемі тығыз байланысты. Музейлеріміздің үздік туындыларынан көпшілік назарына ұсыну мақсатында түрлі көрме ұйымдастырады. Қазақстаннан келген дарынды жастарды қашанда қолдайтын ол, соларға қарап еліміздің рухани тұрғыдан дамығанын аңғарады. Бұл өз кезегінде тәуелсіз Қазақстанның даму жолын зерттеуіне түрткі болды. Осылайша Марина Ковалева тұңғыш президенттің жазбаларын оқуға кіріскен. Қоғам қайраткері Ұлы даланың жеті қыры мақаласынан айрықша әсер алғанын айтады. Театр продюсері Қазақстанмен бірлескен мәдени жобаларды қолға алуға ниеттеніп отыр. Казахстан одна из ведущих стран в мире. Қазақстан бүгінде дамыған мемлекеттердің қатарына қосылды. Шетелдік инвестицияларды көптеп тарту мақсатында қажет климатты қалыптастырды. Елдеріңіздің тұңғыш президенті құрған мемлекет осы бір жетістігін сақтап қалуға тиісті деп санаймын. Атыраулық болашақ отан қорғаушылар әскери өмірдің қырсырымен танысуға мүмкіндік алды. Батыс өңірлік қолбасшылығының сардарлары өскелең ұрпақты отан сүйгіштік тәрбиеге баулу мақсатында оқушы балалар мен колледж жоғары оқу орындарының студенттерін қазіргі заманғы қару-жарақ түрлері және әскери техникалармен таныстырды. Бозбалалардың көпшілігі әскери бөлімге тұңғыш рет келгендіктерін көріп білгендерін өте әсерлі болды деп айтып отыр. Әскери бөлім сарбаздары да өз білгендерін үйретті. Отан қорғаушыларды ерекше қызықтырған нәрсе қазіргі заманғы қару-жарақ түрлері. Мұнда отандық және шетелдік соңғы үлгідегі автоматты қарулар көрсетілді. Елбасымыздың жарлығына сәйкес қазіргі таңда жас балдарымыз болашақ отанға аттанып жатыр. Осыған сәйкес қазіргі таңда жүргізіліп жатқан науқан, яғни Қазақстан Республикасының қарулы күштер қатарына командалар жасақталып, жастарымыз медициналық комиссиядан өткізіліп, қазіргі таңда шақыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осы барлығыда іс-шарамыздың осы мақсаты жалпы жастарымыздың әскери қарулы күштерінің мәртебесін көтеру мақсатында ұйымдастырылған.
Алматы облысында қазақтың құлагер ақыны Ильяс Жансүгіровтің 125 жылдығына арналған мерейтойлық шаралар өтіп жатыр. Ол Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде орналасқан ақын ескерткішіне гүл шоғын қоюдан басталды. Осы қасиетті қара шаңырақта ақынның ұрпақтары мен Ильяс танушылардың және әдебиет зерттеушілерінің қатысуымен Жансүгіров тағылымы атты ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Баяндама жасаушылар жыр дүлдүлінің шығармалары мен еңбектерін тіл білімі ғылымы тұрғысынан зерттеу мәселесіне үңіліп, оның ағартушылық қызметіне, педагогикалық идеяларына тоқталды. Бізге мәлім және беймәлім Ильястың көп деген шығармалары кеңестік кезеңдегі цензураның кесірінен жарық көрмей жоғалып кеткені белгілі. Бір қуанарлығы, соңғы жылдары бір шама еңбегі табылып, қайта жарияланды. Бүгінгі шараға жиналған меймандарға сол шығармаларда таныстырылды. Алдағы уақытта Алматы облыстық әкімдігінің қаржылай қолдауымен ақынның 25 томдығы жарық көреді. Айталық Ильяс Жансүгіровтің көптеген рептесия ұшырағанына байланысты кітаптар, еңбектер жоғалып кетті. Оның ішінде, мысалы, Рүстем қырғыны, сонан кейін Бақты Жамал, сонан кейін Мұз қала, сонан кейін осы Исатай Махамбет пьесасы, сонымен бірге Мақпал деген пьесалары бірқатары біреу бар, мүлдем, біреу мүлдем жоқ. Сол кітаптардың бірқатарын тауып, осы еңбектерге кітаптардың ішіне енгізіп отырмыз. Қытай астанасы Бейжіңде бір белдеу, бір жол, екінші экономикалық ынтымақтастық форумы басталады дегенді айтқанбыз. Енді сол ауқымды шарадан тікелей көрсетілім таратудың реті келіп отыр. Жоғары дәрежелі саммитке 160 мемлекеттің ресми делегациясы қатысады. Оның ішінде 40 шақты елдің президенті мен үкімет басшылары да бар. Ал біздің елді қазақстандық делегацияны еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бастап барды. Дәл қазір, қымбатты көрермендер, сіздердің назарларыңызға дәл осы шарадан тікелей көрсетілімді ұсынамыз. Біздің арна қосулы болсын. В основном сформулировано конструирование взаимосвязанности с подключением шести коридоров и шести магистралей, соединяющих огромное количество стран и портов. Запущен ряд совместных проектов. Успешно реализовываются итоги первого форума. На данный момент более чем 150 стран и международных организаций подписали с Китаем соглашение о сотрудничестве в рамках совместной реализации АПОП. Идет сопряжение инициативы с программами развития и сотрудничества ООН, АСЕАН, АС, ЕС, ЕАЭС и других международных и региональных организаций, а также с национальной стратегией развития разных стран. Совместная реализация АПОП открывает новые горизонты для экономического роста во всем мире, начиная с Евразийского континента, заканчивая Африканским, Американским континентом и Океанией. Она как общий путь к новым возможностям и процветанию создает уникальную платформу для международной торговли и инвестиций, обновляет практику совершенствования глобального экономического управления и вносит новый вклад в повышение благосостояния наших народов. Факты показывают, что совместная реализация АПОП не только приносит новые возможности для развития стран мира, но и открывает еще более широкое пространство для открытости и развития самого Китая. Китайская мудрость гласит, все, что не отказывается от своих корней, получит дальнейшее развитие. Все, что соответствует верению времени, обязательно достигнет успехов. Совместная реализация АПОП соответствует историческому веянию экономической глобализации, идет в ногу с созвучными эпохи требованиями реформировать систему глобального управления, отвечает чаянию наших народов на лучшую жизнь. Ориентируясь на будущее, нам важно с прицелом на приоритетное направление вести аккуратную работу, прорисовать тонкие детали на картинке АПОП и продвигать вперед его высококачественную реализацию
последующем направлении. Придерживаться принципов. Одновременно важно обеспечить устойчивость торговой и финансовой политики. Как говорят, необходимо довести дело до конца. Уважаемые коллеги и друзья, в совместной реализации АБОП самая ответственная составляющая – это осуществление взаимосвязанности. Нам следует сформировать глобальное взаимосвязанное партнерство во имя совместного развития и процветания. Уверен, что объединенные усилия и взаимная поддержка помогут преодолеть большое географическое расстояние. Мы без сомнения выйдем на светлый путь взаимной выгоды и всеобщего выигрыша. Инфраструктура является краеугольным камнем осуществления взаимосвязанности. Она для развития во многих странах узкое место. Строительство высококачественной, устойчивой, общедоступной инфраструктуры с рациональной ценой и способностью противодействовать рискам позволит странам полностью использовать свои богатые ресурсы и лучше интегрироваться в глобальные цепочки поставок, производству и ценности. Китайская страна готова прилагать совместные усилия со всеми сторонами и построить систему инфраструктурной взаимосвязанности. В ней авангардом выступают новые евразийские континентальный мост и другие экономические коридоры. Каркас составляют железнодорожные магистрали в лице экспресса Китай-Европа, другие новые сухопутно-морские магистрали, информационные супермагистрали. Опорой являются железные дороги, порты и трубопроводы. Будем продолжать использовать специальные кредитования АБОП, шоковый фонд, инвестиционные фонды, развивать аппликацию шоковый путь, шоковые пути и поддерживать
эффективное функционирование многостороннего центра сотрудничества по развитию и финансированию. Мы приветствуем участие многосторонних и национальных финансовых институтов в инвестициях и финансировании в рамках совместной реализации АПАП. Поощряем сотрудничество на рынках третьих сторон. Многостороннее участие обязательно принесет всем сторонам пользу. Передвижение товаров, капитала, технологий и людей дает мощный толчок и открывает широкие возможности для роста экономики. Как гласит китайская мудрость, вмещая реки со всеми предлогами, море бывает безграничным и бездонным. Иными словами, если устье перекроют искусственно, то море, пусть самое бескрайнее, высохнет рано или поздно. Важно содействовать либерализации и упрощению торгово-инвестиционных процедур, недвусмысленно выступать против протекционизма, продвигать экономическую глобализацию в сторону более открытого, толерантного, общедоступного, сбалансированного и взаимовыгодного развития. Китай намерен высококлассное соглашение о свободной торговле, активизировать сотрудничество по линии таможенных, налоговых, аудиторских и надзорных служб, создавать в рамках пояса и пути механизм сотрудничества по урегулированию налогообложения, ускоренными темпами продвигать международную кооперацию по взаимному признанию уполномоченных экономических операторов. У нас разработан регламент финансирования в рамках пояса и пути, опубликован рамочный обзор долговой устойчивости в рамках пояса и пути, которые служат инструкцией финансового сотрудничества в рамках данной инициативы. Вторая китайская международная импортная выставка, которая состоится в текущем году, обещает быть уникальной площадкой. Эта выставка состоится в ноябре в городе Шанхай. Эта выставка также обещает быть уникальной площадкой для расширения доступа иностранных товаров на китайский рынок. Инновация – это и есть производительные силы, без чего не может быть ни развития бизнеса, ни процветания страны. В условиях четвертой индустриальной революции следует с помощью цифровизации, сетевизации, интеллектуализации вместе добиться технологичной инновации в поисках новых бизнес-моделей и форм.